тигізіп зыпылдап тұр ғой достар. Зып етіп жұрттың балдары қалп етіп тұр ғой. Зыпылдап тұрсын достар. Месси әріптестерін жігерлендіруден шаршамайды. Бейресми Америка капитаны Пулишич бүгін ұйқыдан тұрған кезде өзінің емес, әйелінің тәпішкесін киіп тұрғандай ойын көрсетті. Ал Месси болса күндегідей өзінің тәпішкесін киген екен. Бірақ Месси жалғыз ойнаудан шаршады. Сүйреп жатқан арқан жібі сөгілетін уақыты таяп қалды. Егерде сол сүйретіліп жатқан адамдар да әрекетін жасамайтын болса. Бүгін біз Нидерланд пен ақш, Аргентина мен Австралия арасындағы ойындар туралы айтатын боламыз. Қолдау ретінде желі аяқтарына тіркеле кетіңіз. Сіздің қолдауыңыз мен үшін өте маңызды. Катардағы сенсацияға толы әлем чемпионатының 1-8 финалдық кезеңінде Нидерланд пен ақш елі алғашқы болып ойын көрсетті. Есеп Нидерландтардың пайдасына 3-1 болып бітті. Ал енді ойын шынымен де осы есепке тура болды ма? Голдар еңбекпен бе әлде оңай салынды ма? Осыны қазір ашып айтамыз. Бұл екі құраманың арасындағы ойын іш пысатындай болған жоқ. Соққылар да жетерлік, голдар да аз емес. Әдемі пастарды көңілді толтырады. Тіпті бір команда басым болды деп те айтуға болмайды. Екеуі меніңше тең ойнады. Әрине 3-1 деген есеп олай емес деуге келетін шығар, бірақ ойынды көрсеңіздер, бір нидерландықтар Германия, Жапониямен ойнағандай, кешірім сұрайым, Аргентина, Сауд Арабия, Испания, Коста-Рикамен ойнағандай бір ойын көрсеткен жоқ. ақш ондай басымдық беріп қоятындай құрама емес. Жалындап тұрған жастары қателіктер жасайтын шығар, бірақ өздерін тастап немқұрайлық танытпайды. Статистиканың өзі солай деуде. Мұнда соңғы есеп басқа болғанымен, ақш сандар бойынша тіпті сәлде болсын алда тұр екен. Матчтағы голдар мен сәттерге оралайық. Ең алғашқы сәт бұл Пулишичтің қақпашымен бірге бір шығып, аяғына тепкені. Мұндай мүмкіндік туса, мұндай үлкен додада қателік жібермеу керексің. Себебі саған сенім артып отырған артында халқың. Жаттығуларда осындай сәттердің мыңын жасап үйрену бұл олардың жұмысы деп білем. Сен салмасаң саған салады деп, артынша Dumfriesті оң қапталдан жерлетіп шығарған пасын Депай әдемі етіп қақпашының оң жағына теуіп гол салды. Голдың шеберлігінде әңгіме жоқ, бірақ қорғанған футболшылардан қандай қателік болды? Дәл осы кезде ақштың кейбір ойыншылары кәсібилік таныта алмады. Кейбірі немқұрайлық танытты. Нидерландтардың бірінші голында ақштың 4-ші нөмірде ойнайтын жартылай қорғаушысы Тайлер Адамстың үлкен пайдасы болды. Асығып жүгіріп барып жатқан Депайдың артынан жай асықпай келе жатты. Мұндай кезде әжетханаға асыққанда жүгіру керек қой, барыңды сал. Егерде Тайлер осы кезде Депайдың алдына шығып кеткен кезде оң қапталдан Dumfries Депайға бермейтін еді. Себебі Депай жабық, амал жоқтықтан әуелететін. Ал айып алаңына жоғардан келген доп ешкімдік емес. Қорғаушылар да шығарып жүрген мүмкіндік болатын еді. Қақпашыны да бір ойыншыға жабысқан екі қорғаушыны да кінәламаймын. Себебі екі қорғаушы болып жапқаны да дұрыс. Шабуылшы 1-2 қадам жылжып қайта орнына келгенде, екінші қорғаушы сақтықта тұру үшін орынды жақсы таңдаған. Келесі голдарды көрейік. Dumfries'тің тағы да оң қапталдан ортаға шығарған пасы Дейли Блиндтің аяғынан табылды. Бұл кезде Dumfries'ке кедергі келтіретіндей мүмкіндік аз болды. Барлығы өз ойыншылары жауап әлек. Ал жоғарда тұрған Серджиньо Дест дәл осы сәтте үйінде үтікті өшірдім ба, өшірмедім ба деп ойланып қалды. Соны білген Блиндте әдей Десттің алдына шығып гол салып кетті. Үйім өртке оранбасын деген уайымна Блинд тараптан қастандық деп білем. Әзіл, бірақ Десттің бұл әрекеті түсініксіз. Футболшы ең бірінші аяқпен емес, мойынмен ойнау керек. Жан-жағына Хави, Бускетс секілді жалт етіп қарайлай берсе, айналасында не болып жатқанын біліп отырады. Блиндте бұл жерде бір Мбаппе секілді жеткізбейтін жүгіріп келген жоқ қой. Дест бұл кезде оп-оңай алдын жауып қалған мүмкіндігі бар еді. Матчтағы 3-ші голға өтейік. Аяқ асты аяғына келген допты Пулишич оң қапталдан жерлетіп тастаған добын 19-ші нөмірлі Хаджи Райт аяғын қойып салып, сұмдық траекториямен гол соқты. Әрине аяғына қалай тиіп мұндай бағыт алғанын білмеймін, бірақ дәл қақпаның бұрышына барғаны бір әдемілік сыйлай білді. Нидерландықтардың қателігі бір-біріне кедергі жасауында болып тұр. Сол баяғы Dumfries допты шығарам деген ниеті қақпашының келіп допты ұстауына кедергі келтірді. Бәлкім қақпашы үлгермей қалуы да мүмкін еді, бірақ жоқ дегенде ұстауға мүмкіндік алар еді. Ал бұл сәтте жүгіріп барғаны еш нәтиже келмеді. Нидерландтың 3-ші голын Dumfries салды. Бүгінгі матчтағы 3-ші нәтижелесі 2 ассист, 1 гол деген қорғаушы үшін тамаша. Ал енді ақш ойыншылары тағы да қандай қателік жасады бұл жолы? Менің көрермен ретінде тәжірибем жетпей тұрау, бірақ өрескел қателікті көре алмадым бұл жолы. Қорғаушылар неге Dumfriesті жаппайды дейін десем,
бергі жақтағы футболшылар одан да қауіпті болып тұр. Ал Dumfries'тің аяғына әдемі түсіп, әдемі соққыға ие болғаны бұл шеберлікті көрсетуде. Кейде ешкімнің тарапынан қателіктер болмаса да голдар соғылады. Себебі ол кезде шеберлік рөл ойнайды. Dumfries жарады. Ал жалпы матчтағы көптеген сәттерді қатты талқылаудың қажеті жоқ секілді. Тек айтарым, Пулишич шабуылшы болып ойнауы қиын. Осы уақытқа дейін Боруссия Дортмунд сапынан ойынына қарауымнан түйгенім, оның жақсы пастар беріп ойынды көре білуі. Ал гол соғып нәтиже шығару ол оның міндеті емес. Дортмундта да бапкер оның осы дриблинг, жылдамдығын пайдаланып жақсы пас бере алатын жақсы көретін. Нидерландықтар американдықтарды бұл соккер емес, бұл футбол екенін көрсете білді. Аргентина мен Австралия ойынына келейік. Бұл ойын алдыңғы ойынға қарағанда ондай тең бола алмады. Әрине Австралияда мүмкіндіктер жетерлік болды, бірақ ойын сапасы едәуір төмен. Олар осы 1-8 финалдық кезеңге шыққанына қатты қуанды және осы да жетерлік деп ойлады. Ал 1-4-ке шықса тіпті керемет деген нәтижені көрген сынды. Себебі ойыннан кейін австралиялықтар бір мұңайып жылаған жоқ. Қайта осындай нәтижеге жетіп, Аргентинаның өзіне қарсы жақсы ойын көрсеткен үшін көңілдері жақсы болды. Тіпті ойыншылары ойыннан кейін Мессиге фанаттары секілді кезек-кезек фотоға түсуін өтінді. Ал Мессидің көңіл күйі жақсы, әрқайсымен жымиып тұрып суретке түсіп берді. Бүгінгі жеңісінен бөлек Месси бүгін мансабындағы 1000-ші ойынын өткізіп отыр. Матч қалай өтті? Аргентина жанкүйерлері ренжімесін, бірақ Аргентинада дым ойын жоқ. Тек жеке шеберлікке сенген футболшылар, әсіресе Мессидің сүйреген арбасына бәрі отырып алған. Баяғыдан сондай еді, әлі солай. Тіпті жеке шеберліктері өте жоғарғы деңгейдегі Бразилияның өзі қосымша әдемі пастар мен тактикаларға сүйенеді. Ал Аргентина ондай емес. Бәлкім содан шығар Сауд Арабиядан ұтылып, ал Австралиямен 2-2 болып қалайын дегендері. Құрамын қарасаңыз барлығы жұлдызды ойыншылар. Бірі Интерде лидер, бірі ПСЖ, бірі ЮВЕС, бірі тағы да басқа мықты командаларда жайғасқан. Бірақ неге әдемі ойын жоқ? Бапкердің кінәсі ме? Мұндай оймен нидерландықтардан ұтылып қалу қаупі жоғары. Видео соңында ширек финалға болжамды айтып көремін. Дәл осы екі қарсылас туралы. Аргентина үшін бірінші голды Месси соқты. Тағы да шеберлік және сәттілік. Жоқ, ойламаңыздар мені Аргентинаның хейтер деп. Мен Аргентинаның жақсы ойын көрсеткенін қалаймын. Бірақ объективті түрде ойым солай. Бұл ойымен біршама адамдар келіседі деп ойлаймын. Айып соққысын орындаған соң Мессиге доп қайта келіп, ортаға пас шығарылады. Ортадан Атаменди Мессиге пас беріп, Месси 1-2 аяғымен допты жай тоқтатып, ыңғайландырып, қорғаушының ауынан түйіп, қақпаның бұрышына соғады. Бұл жерде Атаменди допты қаға алмай, жол болып Мессидің аяғына барады. Әдейі берді дей алмайым, себебі доп аяғынан шығып кеткен соң алға қарай бет алып еді, Мессиді көрген соң тұра қалды. Австралияның бұл жерде бір айтарлықтай қателік жасамаған сынды. Қарбалыста болған соң Атамендиде де, әсіресе сол Мессиде де жабу қиын болды. Оның үстіне қорғаушылардан өтіп барып емес, алыстан соққылаған соң жабу тіпті қиынға соқты. Аргентинаның екінші голында австралиялықтар допты қақпашымен ойнатқысы келіп еді, допты бірден теппей опық жеді. Ақыр соңы ұят гол. Деполь прессинг жасап қыспақ қалғаны үлкен пайдасын берді. Дәл сол кезде Альварестің доп жанында болып қалғаны тіпті керемет болды. Жай тебе салғаны қақпаға кіре салды. Бұл жерде қақпашының өрескел қателігі әрине, бірақ бір жайт алаңдатады. Неге қақпашы Деполь допты алуға жақындаған кезде құлай салмады? Деполь күшпен келмеді, итермеді де. Бірақ денесі тиді ғой. Мұндай дене тигенге ереже бұзылмады. Төреші де оны біліп ойынды тоқтатқан жоқ. Бірақ дәл сол кезде қақпашының өзі сәл икемдеп денесін қаттырақ тигізіп құлаған кезде ойын тоқтатылуы әбден мүмкін болар еді. Бәлкім Куртуа секілді тәжірибесі жоқ шығар бұл қақпашының. Әлде үйренер. Матчтағы үшінші гол, яғни Австралияның алғашқы голын талқылайық. Крейг Гудвин аяғына сәтті келген допты бірден тепкені голға алып келді. Мұндай жерде жасалған соққы қақпаш үшін тек жойқын соққы болмаса ұстауға оңай. Бірақ соққы Энсо Фернандеске тиіп бағытын өзгертіп қақпашыны допты тек көзімен шығарып салатындай жағдайға апарды. Бір мынаның қателігі дейтіндей жағдай болмады. Сәт келді, тепті, тайқып тиді, гол. Бір түсінбеген неге гол сол Гудвинге емес автогол ретінде Энсоға жазылды. Әрине доп бағытын қатты өзгертті, бірақ автогол тек мұндай жағдайда не пас берілсе, не ойыншы өз тарапына үлкен үлесін қосса ғана берілмейтін беді. Ал соққы болса, ол адамға қалай тисе де, сол соққы жасаған адамға жазылу керек болатын. Себебі мұндай жағдайдағы голдарды қанша көрсем де, осы айтқандарыма тура келетін. Бұл жолы түсінбедім.
түсінгендер болса пікір қалдыра кетсеңіздер. Матчтағы голдардан бөлек әдемі сәттерге тоқталғым келіп тұр. Месси енді дайындап шайнап берген сәттерін Мартинес жұта алмай жатыр. Қаншама мүмкіндіктерді пайдалана алмады. Бір ой келді маған. Мартинес бұлай ойнаса, неге Аргентина сапында жүр деп. Қосалқы құрамдағы Анхель Кореяның өзі жақсы ойнайды ғой. Ал Дибала туралы тіпті үндемейін. Ят екенен тіпті. Клубтағы әріптесі Лукаку да соңғы матчта оңбап еді, енді клубқа барған кезде бір-біріне айтатын әңгімелері болатын секілді. Австралияның ойыншысы Мессиге жайдан жай қарап тамсанған жоқ. 1-2 минутқа Мессидің күшін ала тұрғандай, аргентиналық ойыншыларды бірінен соң бірін алдап гол салатын үлкен мүмкіндікке ие болды. Сол қапталдың қорғаушысы Азиз Бехиш 81 минутта бұл өткені үлкен қошеметпен әріптесіне ыза келеді. Себебі соңғы сәтте допты тартып қалған соң, ашылған әріптесіне жай пас бере салғанда, ол түрте салса гол болар еді. Бірақ өзі тепкісі келген ниеті нәтижесіз болды. Манчестер Юнайтедте өнер көрсететін Лисандро Мартинес соққысын жауып қалды. Әрине дәл осылай гол кіргенде үздік гол қатарына кіруде мүмкін еді. Бірақ пас берсе командасына үміт сыйлар еді. Айта кететін соңғы секундтар қалған кезде ең жас футболшылардың бірі Гаран Колды аяқ асты мүмкіндік болып қақпаға соққы жасағаны қақпашының қайтарғанымен бітті. Колды кінәлай алмаймыз. Тепкенше тепті. Соққысы да жай емес күшпен болды. Бағыты да тура болды. Бірақ қақпашының шеберлігі бұл сәтте шешіп кетті. Бәлкім жоғарырақ тепкенде гол болар ма еді деген бос қиял бар. Ойын осымен бітті. Австралия нашар ойын көрсеткен жоқ. Жол болмады және тәжірибесі аздық етті. Алайда олар қорғанысты жатып алып қорқыныш көрсеткен жоқ. Кенгуруды көріп үйреніп қалған халыққа сол үшін тек құрмет. Ал енді 1-4 ширек финалға Аргентина мен Нидерланд өтті. Сіздердің ойларыңызша кім жартылай финалға жолдама алады? Менің ойымша нидерландықтар жеңіске жетеді деп ойлаймын. Ешкімге жақтаспаймын, тек әдемі футбол үшін көремін. Бірақ менің соңғы ойындарды көре тұрып жасаған болжамым осы. Маған қолдау ретінде видеоға лайк басып кетсеңіздер тіпті керемет болады. Себебі ол маған келесі видеоларды жасауға шабыт әкеледі. Ал тіркеліп кетсеңіздер білмеймін не дерімді. Тек үлкен рахмет айтамын. Амандықта жолыққанша сау саламат.